Көті қышыған кезде. Не болды, көтің жыртылғанша күліп? Не кетші бар? Не кетші деп қоясың ба не? Иә, деп қоям, не? Проблемам бар ма не? Бар. Қандай проблема екенін білесің ба? Қандай? Өте, өте сігісімді проблема. Так, көрейік не көріп отқанында. Братишка, әкел бері телефонымды. Артур, қазір көріп алайын. Мектеп қызықтары? Иә, ссылкасы профильде. Маңқа, бля. Тоқта, жылама. Тыныш, тыныш, мамаға айтпа. Не дейсің? Жыламаған үшін маған не бересің? Мен саған телефонымды подарить етемін. Мам! Не болып қалды? Анау маған тиісті. Мал екенсің. Қышыған кезде. Чатлақ шешесін. Не но? Егер екеуміз паразым шықсақ, мен сенің көтіңді айырып тастаймын, білесің ба? Не дедің? Таяқ жейсің деймін, таяқ жейсің. Қазір сен таяқ жейсің, бергеш бері. Таяқ жесем, таяқ жеп қалатын шығармын. Самый главный, тотақ жеп қалмасам болды ғой. Мал! Тепсей дұрыстап, тепсей. Мыналардың жасамайтындары жоқ, е? Айтпақшыдай, менің телеграмыма тіркелуді ұмытпаңдар. Ссылкасы профильде. Негізі бар ғой, мен бүркіт ағанды көтін әптейтін адаммын ғой. Просто шы. Не просто? Әне, тыныш жатқан бүркіттің, көтін шыққы бүркіттің. Ух, шешең. Неме көт айырғыш болып кеткенсің? Аузыңа ие болып жүр, ақмақ неме. Тотағым жеме. Ей! Мен қонаққа барған кезде. Қазір мен сен қонаққа алып кетем, бірақ барған кезде ішем, тышам деп айтушы болма, ұқтың ба? Жарайды. Сосын бүркіт ағаны көгілдір деп айтушы болма, жарай ма? Бір ауыз сөзіңіз мөлдіреген көзіңіз ғой. Ей, топас, мынау телефон жағып тастаған несі? Ойбай, ойбай. Егер де қазір асығып баратпасақ, көтіңді айырып жіберші. Жеткен сон. Түф, ана балам бар ғой, жаңа телефон жағып тастайды ғой, прикиньте. Сосын төбесін ой. Мам! Түф, не болды саған өлейін деп атқан мысық ұқсап. Тышам. Оқыған кезде. Чатлақ, әкел күнделігін көрем. Ойлап ап, көрмей ақ қойыншы. Бол, әкел дедім бе, әкел. Мә, жарайды, мә. Топас, мынау журнал ғой. Мә, жарайды, мә. Басың істей ме, немен масканы салып аласың? Мен көт берген осырақ қыз ғой, сөйтіп салыңдар деген. Ойбой, мынау амбал дей тұрған екіні айтсашы, мынау не? Оны да көт берген осырақ қыз қойып берді. Атам қазақ айтқандай, если тебе поставили двойку, влепи ей тройку. Оны үш алған кезде айтушы еді ғой. Қоттағы ма? Не, маған әңгіме айтқың кеп тұр ма, не? Жоқ, пап. В общем, ертең барасың да, ана көт берген осырақ қызына тік-тік жасайсың, окей? Ай, былай ма? Ошшың, пап, кешірші. Папаңмен кино көрген кезде. Өте күшті фильм екен, е? Түріңе қарасам, алдап сігер секілдісің. Ей, оны қайдан шығарып жүрсің? Я вам күшті фильм екен. Жарайды, суть не в этом. Кеп сүйісеміз. Жап көзге көтіңді айырам. Сен де жап. Аяғыңды алшы, сасық. Фу, аузың сасық қой. Шампунь жумайсың ба? Айттым ғой саған, Шатлақбек, аузың жуып жүр деп. Уф, анандай емес екен ғой. Мамаңмен кино